Астанадағы Махаббат тұрғын үй кешенінде пәтер жалдап отырған 500-ге тарта азамат оны босатудан бас тартуда. Сөйте тұра қолдарында олардың құқығын дәлелдейтін бірде-бір құжат жоқ. Тұрғындар талабын айтып, заңды митинг өткізді. Нәтижесі қандай? Тілшіміз әңгімелейді. Вы немножко еще раз в эту сторону отойдите, в эту сторону. Можете немножко припустить. Махаббат тұрғын үй кешенінің тұрғындары ұйымдастырған мына митинг алдын ала дайындалған сахналық қойылымға көбірек ұқсайды. Қатарға тұрғандардың әрбірі не айтып, қайда тұру керектігін жақсы біледі. Тіпті балалардың да өз міндеті бар. Жиналғандардың талабы Махаббат тұрғын үйінде қазір жалдап отырған пәтерлерге заңды түрде иелік ету. Сөйте тұра олардың қолдарында бірде-бір лайықты құжат жоқ. Көшіп келген кезде әр тұрғыннан 700 мың көлемінде ақша жиналды. 1,5 миллиондай пәтердің жөндеуіне жұмсалды. Оның бәрі үшін адамдар ауылдағы малдарын, үйлерін қолда барын сатты. Қазір соның бәрі желге ұшқанмен бірдей болып отыр. Ләззат Досқожаева сынды бірнеше отбасы үйді босату жөнінде сот шешімі шыққан соң бірден көшіп кеткен екен. Ал бұрынғы көршілері болса, оны әлі күнге дейін өз жақтарына тартып, жалған құжатқа қол қоюын сұрап жүрген көрінеді. Олар жалға беріп отырды. Енді 2-3 күн болды, жарты сағат бұрында менің мазамды алып отыр. Миллион бердік деп айтамыз, сен соған қол қоюың керек. Сен сот, мен айтам, айналайын, мен босат дегенде мен басқа да проблемам жетеді, мен жала жаба алмаймын. Менің жеке мүлкім емес ол дедім. Тұрғындардың көпшілігі мұнда 2009 жылы кірген, 2-3 бөлмелі пәтерлер үшін айына 30 мың теңге төлеп тұрыпты. Ал жеке меншікті басқа елге тапсыру үшін сот процесі жүріп жатқан кезде мұндағылар тіптен тегін тұрған көрінеді. Бұл адамдар Махаббат тұрғын үй кешенінде тегін тұрып жатқандықтан әрине өз еріктерімен үйді босатқылары келмейді. Кейбірі тіпті пәтерлерді жалға беретін көрінеді. Демек біреудің мүлігінен өздеріне пайда түсіріп отыр. Сондықтан үйден шыққылары келмейді. Махаббаттағы кей пәтерлердің жалға берілгендігі жөнінде үйдің жаңа иесі сот орындаушыларымен бірге келген кезде ғана білген. Көргенін ұялы телефонға түсіріп алыпты. Соттың шешімі мен пәтердің жаңа иелері көрсеткен құжаттың заңдылығына қарамастан Махаббаттың кей тұрғындары оған әлі де күмәнмен қарайды. Өз сөздерінің дұрыстығын дәлелдеуден жалықпай келеді. Дегенмен құзырлы органның ақырғы шешіміне сәйкес олардың жақын арада пәтерлерді босатудан басқа амалдары жоқ. Қостарай Пергенқызы, Бақтияр Даркеев, Адай Әділдин, 7-ші арна.